Дінімізге пайдаң тимесе де зияның тимесін дейді ғой, аяз қолдануға бола ма дейді. Енді интернетті қолдануға бола ма деген сұрақ сияқты ғой енді. Интернетті ұятсыз нәрселер көп, пляждағы суреттер көп, жақындатып көрсем бола ма деген. Есен бүйтіп өткізіп жібереді, баяғыда бір айтып жаңағы тез-тез өткізем дейді да, мысалы Құран уағыз шықпаса, Нұрлан имам шықпаса жүрмін дейді. Пляждағы суреттер болса, бүйтіп жайлап өткізем деп. Харам ғой, нап қол дейді. Онда бүйтіп өткізбеймін. Сол сияқты аэстің де өзіндік пайдасы көп оның. Ол жасыл технологиялар санатына жатады. Болашақтың энергиясы. Сондықтан оның мамандары айтып жатыр ғой, тыңдап көріңіздер. Қолдайтын жері көп. Біздің болашаққа біз қадам басқан еліміз деп жатырмыз. Сондықтан оны дұрыс түсіну керек және дұрыс пайдалану керек. Әлбетте қорқатын жерлеріміз көп, тағы да айтам. Уайымдайтын жерлеріміз көп. Бұл қалай болар екен деп, бірақ біздің Құдайға шүкір әскеріміз бар, Құдайға шүкір салауатты ұлды, елді, жерді қорғайтын азаматтарымыз бар. Әлбетте ол өте үлкен энергия Құдайдың бізге бағындырып қойған. Бірақ оған біз қарауымыз керек, оның мамандары бар. Иә, референдумға сөзсіз барамын, және баруға шақырамын. Барғаныңызға мен бағана да айттым, бұны екінші рет тақырып айтайын. Барғандарыңыз керек. Көріңіздер, біздің болашағымыз үшін, келешегіміз үшін, біздің жастарымыз үшін, ертеңгі күнде біздің бұл мүмкін ол қазір соның дауысын беріп, соны қолдап, немесе тамағын жетіп жүргендердің ол заманда біраз болмайтын шығар. Мен білетінім, сонау кеңестік кезінде Атырауда, Гурьевте, Маңғышлақта да атомды реактор болған бізде. Енді ол замандағы 50 жылда, 50 жаңа 100 жылда қазан дегендей, ол замандағы болған технология мен қазіргі технология бөлек. Ол кезде Инстаграм жоқ, мен қазір сізге Инстаграммен сөйлеп тұрмын. Ол кезде TikTok деген бәле жоқ, TikTok деген шықты қазір. Сол сияқты заман бір орында тұрған жоқ. Біз қалып қалған шығармыз телефонмен. Бірақ заман дамып кетті, қарыштап дамып жатыр, сағаттап дамып жатыр. Сондықтан технологияларды заманауи, ғылыми нәрселерді дамыту керек. Қазір біздің біз оны ашсақ, бізде балалар оқи бастайды. Атомды өндіретін оқулар ашыла бастайды.